Таза жағалау. Осындай атаумен Индер ауданында акция ұйымдастырылды. Санитарлық тазалық айлығы наурыздың 15-і мен сәуірдің 15-і аралығына дейін жалғасады. Мұнда ауданда көріктендіру және санитарлық жай-күйін байқауын өткізу жөнінде аудан әкімдігінің нөмірі 41-ші қаулысы қабылданған болатын. Осы қаулы аясында іс-шаралар жоспары бекітілді. Жоспарға сәйкес, өткен жұмада Жайық өзені жағалауын күл-қоқыстан тазарту мақсатында таза жағалау акциясы ұйымдастырылды. Акцияға қатысушылар өткен жылдың күзінен бері қарай жиналған күл-қоқысты тазалап, ауыр құрылыс қалдықтарын арнайы техникаларға тиеп, арналы орындарға жіберді. Сәбидің жүргегіне бастап, құрылыс қалдықтары мен шыны шөлмектерге көмілген жағалау адам аярлық кейіпке енген. Екі айлық санитарлық тазалық аясында кентімізде таза жағалау акциясы ұйымдастырылды. Оған осы кент бойынша барлығы 46 мекеме жұмылдырылды. 200-ге жуық тазалықшылар бағанағыдай осы жайықтың жағалауын тазалады. Енді толықтай тазалау мүмкін емес, бірақ енді бұл жұмыстар әлі де жалғасын таба беретін болады. Осы тазалық айлығы кезінде жаңадан жас көшеттері егілсе, саябақтар қалпына келтірілмек. Тұрғындарды тарту арқылы көшелерді сәндендіру жұмыстарда жүргізілмекші. Оған қажетті техникалар ауданда орналасқан мекемелерден тартылмақшы. Сұңқар Көшеков, Индер ауданынан.